Биыл кеңес әскерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 30 жыл толып отыр. Осыған орай қаладағы 23-ші орта мектепте шағын концерттік шара ұйымдастырылды. Айта кетейік, бүгінде өңірде 700-ден астам Ауған соғысының ардагері бар. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Жасарлан әскери патриоттық клубының тәлім алушылары жиналған қауымға өз жыр шумақтарын арнап шағын қойылымдарын қойды. Әскери киім киген жеткіншектер ардагерлердің алдында өнер көрсету үлкен мәртебе дейді. Әсіресе қоян қолтық ұрысының тәсілдерін паш еткен сәттері дүйім жұрттың көңілінен шықты. Будем показывать приемы рукопашки и. Біз бүгін қоян қолтық ұрысын көрсетіп қана қоймай, әнде шырқайтын боламыз. Өзіме әскери өнер ұнайды. Біздің клубта жақсы жаттықтырушылар жұмыс істейді. Болашақта десантшы болуды армандаймын. Келешек ұрпақты отансүйгіштікке тәрбиелеу мақсатында өткізілген шараға 30 адам атсалысты. Ұйымдастырушылардың сөзінше, балалар бұл шараға өткен жылдың қараша айынан бастап дайындала бастаған. Эрик Тәттібаев Ауған соғысының ардагері. Бүгінде ол Жасарлан әскери патриоттық клубының жетекшісі. Детей от 4,5 лет. Біздің мекеме 4-17 жас аралығындағы жасөспірімдерді тәрбиелейді. Бұл жерде балалар алғашқы әскери дайындық сабағынан тәлім алады. Сондай-ақ шығыс жекпе-жегі, тэквондо, самбо сынды спорт түрлерімен де айналысады. Жиын аяқталғаннан кейін жеткіншектер ардагерлер қауымының алғысына бөленді. Жалпы бүгінде облысымызда 731 ауған ардагері бар. Кезінде ауған соғысына өңірімізде 1500 адам аттаныпты, оның 46-сы елге оралмаған. Асхат Ғалиасқаров, Әділ Нұржанов, муниципалды телеарна.